13 триллион тұтынушылық несие рәсімделген. Тұтынушылық несиеде бір жақсы инструмент пайда болды, бөліп төлеу дейтін. Тренд ретінде қалыптасып кетті десе де болады. Несие деген дүние әлемде жаман құбылыс емес. Жаңа несие алатын кезде неге мән беру керек? Жақсы сұрақ қойып отырсыз. Несиені қалай таңдау керек? Біз бүгін оны дүкеннен сатып алуға болатын тауар ретінде қарастырып көреміз. Тек тауардың орнына ақша аламыз. Бұл Финподкаст несие туралы толық ақпарат алғыңыз келсе, жақынырақ жайғасыңыз. Бүгінгі қонағымыз белгілі экономист, Сана бизнес академия директоры Мақсат Халық. Бастаймыз. Мәке, қош келдіңіз. Қош көрдік. Мәке, енді ең қарапайым нәрседен бастасақ. Несиенің жалпы қандай түрлері бар? Несиенің түрлері өте көп. Тұтынушылық несие бар, бизнеске арналған несиелер бар, ипотекалық несие деп айтамыз. Мемлекеттік несиелер бар, лизингтік несие деп бөлінеді мысалға. Осындай өте бірнеше түрі бар. Автонесие бар. Автонесие бар. Ең көп тараған әрине тұтынушылық несие бізде қоғамымызда қазіргі уақытта. Сосын енді ипотекалық несиені алып жатады қоғамымыз, өйткені үй алу керек, тағы сол сияқты осындай нақты міндеттер бар. Және бизнеске арналған несие көбінесе қазір сұраныста. Бизнес үшін өте маңызды, бірақ та біздің нарықта қазір бизнесқа берілетін несиеден көрі көбінесе тұтынушыға беріп жатқан несиенің көп болып жатқаны бар. Содан болса керек, президент те өткенде өзінің сұхбаттарында соны баса назар аударып айтып, біздегі несиенің жаңағы егер 3-тен 2 бөлігі тіпті тұтынушылыққа беріліп жатыр, аз ғана нақты экономиканың секторына бөлініп жатқан жағдайы бар деп айтып жатыр. Бұның барлығы өте маңызды. Негізінен керісінше болу керек. Дамыған мемлекеттерде солай. Бизнес үшін несие көп беріледі, өйткені бизнес үшін қосымша ақша қаражаттарына қолжетімділіктің болуы өте маңызды. Бүгін ертең жұмысшылардың ақысын төлеп тастаса, ертең салығын төлеп тұру керек болады, ертең тағы да бір негіз құралдарды алу керек болып тұрады. Ал ондай кезде бірден қол жетімді болып отырса, ақшаға бизнесте тоқтамай тез жүріп отырады. Сондықтан да ол өте маңызды. Экономикалық өсімді қамтамасыз етеміз десек, ертең халықтың табысын арттырамыз десек, негізінен бизнесқа көбірек несие берілу керек. Осы жерде өте маңызды жаңағы дүние, несие инструменттері төмен болу үшін, пайыздар төмен болу үшін, онда жаңағы елімізде өндіріс саясат дұрыс жүру керек. Ең түбі соған келеді. Қазір теңгемізде құбылып тұр. Теңгеміздің де тұрақты болуы ол елдегі өндіріс саясаттың дұрыс болуымен тығыз байланысты. Егер елімізде өндіріс дұрыс дамып жатса, теңгеміз тұрақты болады, инфляция да төмен болады, жаңағы халықтың төлем қабілеттілігі де сақталады. Ол бірінші жыл байқалмауы мүмкін, бірақ 4-5 жыл өтсе, инфляция аз болып тұрса 4-5% деңгейінде, халықтың табысы сондай көлемде өсіп отырса да, тіпті 10% кейбір жылдар өсіп кетіп отырса, онда халықтың төлем қабілеттілігі жақсарып қалады едәуір. Осындай мақсаттарға біз қол жеткізуіміз керекпіз деп ойлаймын, жалпы несие саясатында. Енді осы сіз айтып отырған несиелердің ішіндегі ең сұранысқа ие түрі ол тұтынушылық несиелер. Мысалы, бірінші қазандағы жағдай бойынша қарасақ, 13 триллион тұтынушылық несие рәсімделген. Ал жалпы енді портфельдің өзінің көлемін айтсақ, 19,5 триллион теңгені құрап отыр да. Бұл енді тұтынушылық несиенің соншалықты сұранысқа ие болуына не себеп деп ойлайсыз? Жақсы сұрақ қойып отырсыз. Бұған енді екі жақты жауап беруші едім. Бірінші жағдай, тұтынушылық несиеде бір жақсы инструмент пайда болды, бөліп төлеу дейтін. Сол инструментті еркін пайдалануға болатын болды көбінесе. Ол да несиенің түрі, ол да сол тұтынушылық несиенің түрі. Былай қарағанда адамдар көп үстінен пайыз төлеп жатқан жоқпын деп есептейді. Бірақ банктың пайдасы сол тауардың ішінде тұрады бәрібір. Бірақ азаматтар артық төлем жасамай-ақ, мен осы тауарды бөліп төлеймін деп алады. Сол көп нарықтан таландырды деп айтуға болады. Азаматтар сол күтіп отырады. Қашан осындай 2 жылға дейін тіпті бөліп төлеу инструменттер берілсе, сондай кезде қымбат заттарды алып қалсақ екен дегендей. Және де сол уақыттарда көбірек тауар алып қоюға да тырысады. Бірақ енді бұл жерде осы белгілер нарықты ынталандырып жіберді. Бірінші мәселе, екінші мәселе банктер тарапынан да. Мысалға, азық-түліктің тауарлары барлығына қазір несие алу мүмкін болып кетті. Былай қарайтын болсақ, оның барлығы азаматтарымыздың бірінші күнкөріс деңгейіндегі тауарлар А категориясында тауарлар деп кіреді. Адамдар мүмкін бәлкім жаңағындай техникадан, басқа бір заттардан бас тартуы мүмкін, бірақ азық-түліктен ешқашан да бас тартпайды. Адам деген оны бәрібір алу керек. Ал оны да жаңағындай
карточкамен бөліп төлеу мүмкіндіктеріне алу мүмкіндік болып тұрған кезде азаматтар оп-оңай оны да алып жатыр мысалға. Осындай үрдістердің бәрін қараймыз. Және де тағы бір фактор бар, ол халықтың, елдің жалпы төлем қабілеттілік жағдайы. Неғұрлым азаматтардың табысы төмен болған сайын олардың азық-түлік шығындары артады дейді. Ал ол еліміздегі қазіргі уақыттағы азық-түлікке деген азаматтардың шығындарын көп болып отырғандығы ұлттық банктың деректерінде 60% деп келтіріп отыр. 50%-дан асып кетсе, демек ол халықтың өзі кедей деген сөз. Негізінде соны айғақтатады. Демек, азаматтарымыз көбінесе азық-түлік сатып алып жатқандығының өзі табысының төмендігін айғақтатады белгілі дәрежеде. Мінекей, сондықтан да тұтынушылық несие көп болып тұр деп ойлаймын. Көп жағдайда осы факторлар өзінің рөлін қазіргі кезде ойнатып тұр. Одан бөлек енді Мәке қарап отырсаңыз, бізде Қазақстанда мынау қаржы ұйымдарының цифрлық дамуы шетелдік банктердің кез келгеннен кем түспейді. Тіпті алда десек те болады әлем бойынша. Осындай жағдайда онлайн алу жеңілдеген заманда адамдар осы тұтынушылық несиені рәсімдеу кезінде неге мән беру керек? Жақсы, мән беретін дүниелер өте көп. Бірақ ең маңызды деген құндылықтар бар. Ол бірінші кезекте ол несиені егер алып жатсаңыз, қанша пайызбен алып жатқаныңызды нақты білу. Егер бөліп төлеу болып жатса жарайды, ол қатты не емес. Ал егерде нақты тұтынушылық несие алып жатқан болсаңыз, оның пайызы қанша? Ол пайыздың өзі екіге бөлінеді: атаулы пайыздық мөлшерлеме және тиімді пайыздық мөлшерлеме. Сонда тиімді пайыздық мөлшерлеме қанша екенін нақты біліп алу керек. Өйткені атаулы өзі атап айтатындай деп көрсететіндей пайыздар жай ғана. Тиімді пайыздық мөлшерлеменің ішіне тіпті комиссиялары, жаңағы адамдар айтып жүрген жасырын пайыздар деп ат қойып алған. Соның барлығы соның ішінде кіріп жатады. Сондықтан да соған біз мән беруіміз керекпіз деп ойлаймын. Сол кезде біз нақты білеміз қанша пайызбен біз несие алып жатқанымызды. Ал неғұрлым пайызы жоғары болған сайын, әрине ол сізге салмақ түсіреді. Сондықтан да барынша несиені пайыздарын төмен кездерінде алу керек. Банктердің өзі де жаңағы базалық пайыздың мөлшерлеменің төмендеуіне, өсуіне байланысты несие пайыздарын төмендетіп немесе жоғарылатып отырады. Сол кезде соңғы жылдарда мысалға базалық пайыздық мөлшерлеме жоғары болды, ал тұтынушылық несиенің пайыздары 50%-дан түскен жоқ, негізі 50% деңгейінде тұрды. Сондай несиенің өзін азаматтар азайтқан жоқ, керісінше көп алды. Осы үрдіс біздегі нонсыз Қазақстан жағдайында негізінде әлемде ондай базалық пайыздық өсіп жатқан кезде несиені көп алмайды адамдар, өйткені пайыз жоғарылап жатыр деп алмайды. Ал бізде несие пайызы қатты жоғарылап жатса да азаматтар несие алуын одан ары үдеткен. Осы көрсеткішке қарап екі жағдайда айтуға болады да. Не біздің азаматтарымыз қатты зәру болды осы жағдайға тап болғаннан кейін алып отыр, немесе екінші жағдай азаматтарымыз мүлдем қаржы сауатсыз. Біздің халқымыздың бәрі табысы төмен болып тұр көп жағдайда. Сондықтан да халықтың табысын арттыру енді үкіметтің жұмысы көп жағдайда. Бірақ енді үкімет не істеп жатыр деген сұрақ азаматтар, үкіметтің жұмысы дегенде бәрі үкіметті жамандап кететіні бар. Үкімет енді халықтың нақты дәрігерлер мен мұғалімдердің жалақысын арттыра алады. Мемлекеттік қызметкерлердің, мәдениет саласының қызметкерлерінің нақты жалақысын арттыра алады, өзіне тиесілі салады. Ал енді жеке секторда істейді ғой, негізі халықтың көп бөлігі сол жақта ғой, 60-70%. Ал ол азаматтардың табысын кім арттырады? Бұл жерде енді нақты кәсіпкерлер, нақты компаниялар, жұмыс беруші нарықта. Сондықтан да осы жерде біз осы дүниені айқындап алу керекпіз. Бірақ мемлекет мұғалімдер мен дәрігердің жалақысын арттыра беретін болса, онда мықты кадрлар сояққа ауысады. Тиісінше кәсіпкерлер де нарықта күресу үшін, өздеріне тиісті мықты кадрларды алып қалу үшін оларды табысты өсіретін болады. Осы нәрсені біз ұмытпау керекпіз. Менің ойымша, үкімет мұғалімдердің жалақысын көтеріп қойдық, енді ары қарай осыдан өсірмейік деген шешімге келмеу керек. Өсіре берген дұрыс та, мүмкіндік болса, сол мәселе. Одан кейін екінші мәселені айтқым келеді, жаңағы азаматтарымызды қаржы сауаттылығын арттырып отыру керек. Өзі бүгінгі күннің талабы. Біз өзіміздің жастарымызды барынша мектеп жасынан бастап азаматтарымыз жастарымыздың білімін, қаржы сауаттылығын арттыруға үлес қосу керекпіз. Сонда біз белгілі дәрежеде қоғамға лайықты азаматтарды ертең тәрбиелейміз. Қаржы сауаттылығы азамат, ол несиені дұрыс рәсімдей алады, ол депозитті біледі, қандай депозитте ақша көлемін ұстауға болатынын біледі, қандай банктердің рейтингтік жағдайы бар, қандай банктерге сенуге болады, қандай банктерге сенбеуге болады, соны білетін болады. Қандай қаржы алаяқтарынан қорғалу керек, өзінің жеке шоттарын қалай сақтап қалу керек, ақшасын ұстап, және оны қалай ұлғайтуға болады деген мәселелерін өзін қарапайым біліп шығады. Ал мектеп жасындағы балалар ондай ақпараттарды оп-оңай игере алады.
Қазір мен өзімізде мектепте сабақ бере бастадық. Мысалға осы дүниені біз айқын көріп отырмыз. Сондықтан біз барынша қазақ қоғамының ертең болашақта мықты бәсеке қабілетті болуын қаласақ, әрине қаржы сауаттылығы мәселесінде алдыңғы шепте ұстауымыз керекпіз деп ойлаймын. Әрине соңғы уақытта технологиялық сауаттылық та шықты, бірақ сол технология сауаттылық пен қаржы сауаттылығы екеуі бүгінгі таңдағы ең маңызды білімдердің бірі болып тұр. Сондықтан да осы мәселелерді жаңағы атап өткім келеді, өте маңызды деп. Қазіргі кезде халық бірден шағын несие беретін ұйымдарға жүгініп, жалақыға дейінгі несиені рәсімдейтін болды. Енді бұл адамдар түрлі жағдайға байланысты рәсімдейді ғой, бірақ жалпы енді экономист ретінде сіздің көзқарасыңыз бойынша осы дұрыс па? Егер адамдар мысалы жалақыға дейінгі несие алуға мәжбүр болып жатса, неге мән беру керек? Мен қазір нақты айтқым келеді, азаматтарымыз нақты пайыз өлшемімен өзі есептеп алу керек. Несиеге берілетін үйге келіп отырған табыстың біраз бөлігі болу керек. Ол қанша пайыз екен қазір соңында айтайын, бірақ оған дейін нақты бір кеңестер айтқым келіп отыр. Бірінші кезекте әрине азаматтарымыздың микронесие ұйымдарына дейін кетіп қалу ол жақсы емес. Өйткені ол шын мәнінде сізді қатты қарыздың қамытына апарады. Микронесие ұйымдарының пайыздары банктерден қарағанда жоғары. Сондықтан да ондай несиелерді тіптен алуға болмайды негізінде. Барынша оларға жоламалаған дұрыс. Банктың несиесін алсаңыз болады, бірақ онда да жаңағы қараңыз, қаншалықты пайызбен беретін боласыз, қаншалықты үстіне төлейтін төлеміңіз қанша болады, және оны сіз көтере аласыз ба, сіз табысыңыз анықты жете ма жетпей ма деген өлшемдерді қарау керек. Сонда мен осы жерде нақты бергім келетін кеңестер, жаңа бірінші сұрақтың жалғасы ретінде де сіз айтқан, бірінші кезекте пайызына көңіл бөлеміз, екінші кезекте сол келісім шартты оқып шығу керек. Ол жерде жаңағы жасырын комиссиялар деп айтамыз, жасырын түгі жоқ, ол жерде жазылып тұрады. Мысалға кейбір банктерде 7% ұстап қаламыз деп тұрады. Жаңағы 7% ол несі, жаңағы сізге миллион теңге шарт түрде беретін болса, сол аударғаны үшін деп 7% ұстап қалатындар бар. Одан кейін тағы бір несиеге мән беретін дүние, сол кей уақытта инфляция жағдайына байланысты банк пайыздарын қайта қарастыру мүмкін деген пунктілер болады. Сондай пунктіге мән беру керек. Ондай пункті ұнамаса, ұнамаған ұнамайды деп айту керек, жаңағы банкпен келісіп жатқан кезде несие алу барысында. Ол деген сөз, сіз егер ондай шартқа қол қойсаңыз, қайта қаржыландырып жіберуі мүмкін банк. Сіздің несиеңізді, сіздің несие пайыздарыңыз қайта өсіп кетуі де мүмкін. Жаңағы инфляция 10%-дан асып кетті, демек банк мен құзыреттілігімде дейді да, ол несие пайыздарын өсіре аламын деп. Сіз енді қарыз алғаннан кейін оны уақытында төлеп отыру ол азаматтық міндетіңіз болады. Қаржы мәдениетінің бір түрі ғой. Қаржы мәдениетінің бір түрі. Ол өйткені сіз досыңыздан несие қарыз алсаңыз да, уақыты келіскен уақытта сол қарызды қайтару керексіз. Қайтармасаңыз, тіпті сіздің досыңыз сізден несие қарыз алып қайтармай жүрген адамға қалай қарасаңыз, тура сондай жағдай болады. Сондықтан да ол жерде негізгі маңыздылық сол реттілікке, уақытында төлемге неге мән берілу керек. Несие деген дүние әлемде жаман құбылыс емес. Ол қалыпты дұрыс үрдіс. Құралдың бір түрі. Кәдімгі құралдың бір түрі. Америкада жүрсеңіз де бәрінде кредит картпен жүреді. Сол кредит картамен бензинді өзіне құяды, кафеде отырса да төлейді. Менде дебеттік карта бар мынандай десе, жоқ, маған кредит картаңызбен төлеңіз дейді. Өйткені соны ынталандырып қойған. Енді несиеге қатысты түрлі пікірлерді қарасақ, адамдар көп жағдайда ойланбай алатын сияқты несиені. Жалпы енді экономистің көзқарасы бойынша жаңа несие алатын кезде неге мән беру керек? Әрине, ең бірінші кезекте сіз өзіңіздің табыс деңгейіңізге қарау керексіз. Әрбір отбасының кіріс-шығыс есебі болу керек. Ол қарапайым ғана сіз күнде жазып отырсаңыз, ол тіпті күшті. Ондай әдет енгізе алсаңыз, ол ең бір жақсы әдеттердің бірі. Яғни кіріс-шығыс есебін жүргізіп отыру керек қой. Қанша табысыңыз, кірістің есебі өте қиын емес, ол көп болмайды да. Ол сіздің мысалы жалақыңыз, ары кетсе бонустарыңыз, немесе табыстарыңыздың жаңағы бір проекттен түсетін жобаларыңыз деп көп емес, ол өзі бір 4-5 уақыт болуы мүмкін. Ал енді шығыстарыңыз өте көп қой. Сол шығыстарыңызды өзі бір реттеп қоюға болады. Соңғы деректерге сүйенсек, 1.700.000 қазақстандықтың төленбеген несиесі 90 күннен асып кеткен несиесі бар екен. Бұндай жағдайға тап болған адамдар не істеу керек? Қазіргі жағдайда жаңағы статистиканы сіз келтіріп отырған өте қиын статистика. Және де ол соңғы 3 жылда қатты өсті.
осыдан 3 жыл бұрын ғана 500 мың деген сан келтірілген болатын. Сосын бір қарап қалсақ ол сан 700 мың болды, бір қарап қалсақ 1.200.000 мың болды, бір қарасақ 1,5 миллион болды, енді 1.700.000 мың болып отыр. Қараңызшы. Сонда бір 2-3 жылдың ішінде ол қанша есеге өсіп кетіп отыр ғой, 3 есе. Бұл шын мәнінде қазіргі жағдайдың өте қатты күрделеніп бара жатқанын көрсеткіші. Азаматтар өз несиелерін төлей алмай бара жатқандығын айғақтатады. Жаңағы 90 күннен асып кетіп отыр ғой, несиесін төлей алмай жатқаны, сол азаматтардың санын көрсеткіші. Бұл өте қиын жағдай. Демек, мұндай сізде қарыз болып жатыр деген сөз, несиеңізді қайтара алмай бастадыңыз деген сөз, онда сіздің дереу өте критикалық жағдайға жеттіңіз дегенді білдіреді. Жалпы табыс деңгейінде. Егер де әрине сіз несие алып төлеп жатқан кездің өзінде ол сіздің төлем қабілеттілігіңізді көрсетіп тұр. Ал енді несиеңізді уже төлей алмай, ол жаңағыдай 90 күннен асып сондай жағдайға тап болып жатсаңыз, демек бұл сіздің қаржы жағдайыңыздың өте қиын жағдайда екеніңізді көрсетеді. Және де ол көрсеткіште сіз нақты жаңағындай өзіңіздің шығындарыңыз бойынша үлкен жұмыстар жүргізу керек екеніңізді көрсетеді. Көп жағдайда адамдар айтады, менің айлығым жетпейді, айлық табысым аз, сондықтан сіздердің қаржылық сауаттылық мәселесі, айлықтан үнемдеу деген мәселе маған бұл жүрмейді дегенді айтады да. Мысалы студенттер бар, көп балалы аналар бар, олардың көпшілігі мысалы жетпегеннен кейін кредит алып жатады. Егер осы халықтың осы санатына қандай кеңес бере аламыз? Шын мәнінде табысы жетпей жатқан азаматтар қаржы сауаттылығы туралы қайдан ойлансын? Енді шындап келгенде солай. Сондықтан да бұл еліміздің табыс деңгейін арттыру керек екендігін негізгі көрсеткіші деп білемін өз басым. Сондықтан да барынша ол мемлекеттің бас қатыратын, үкіметтің бас қатыратын жұмыстары экономикалық өсім қамтамасыз етіп, елдің табысын арттыруына үлес қосу. Ал енді екінші мәселе, азаматтарымыз да енді үкіметке біз сеніп қашанғы жүре береміз. Біздің жағдайымызды түзеп береді екен деп, мүмкін несиемізді кешіріп береді бұл кісілер деп жүре беретін болсақ, онда ол ешқандай жақсылыққа әкелмейді. Біз осы нәрсені ақиқатын білу керекпіз. Сондықтан бұл жердегі негізгі мәселе бәрі өзіміздің қолымызда, бәрін өзіміз реттеуіміз керек. Сондықтан да жаңағы ең мысалға 200 мың теңге табыс табатын азаматтың айдың соңында 20 мың теңгесі қалуы мүмкін. Егер ол қалдыра алса, ол тамаша жағдай. Ал кейде болады 500 мың теңге табыс алатын азаматта айдың соңында 500 мың теңгесі де жоқ болады. Тіпті ол 500 мың теңге табыс алатын адамнан да жағдайы жақсырақ екен. Өйткені ол 200 мың теңгесі болса да айдың соңында ол ақшаны сақтай алып отыр да. Сондықтан осы мәселе өте маңызды. Сіз сол үшін әрбір табысыңыздың кішкентай ғана бөлігі болса да жаңағы жинауға, көңіл бөлуге ұмтылу керекпіз. Оны жоқ ақша деп есептеуге тырысу керекпіз. Енді Мәке, бізде несиеге жалпы қараған кезде, ол өзіңіз де айтып кеттіңіз бағана басында, ол біріншіден құрал. Егер дұрыс пайдалансаңыз, ол өте жақсы құрал. Бірақ оны дұрыс пайдаланбасаңыз, ол мәселеге айналады. Бұны енді біз несиені жақсы және нашар деп адамдарға түсінікті болу үшін қарастырсақ. Жақсы несие деген не, нашар несие деген не? Қысқа нұсқа айтып кетсеңіз. Экономикада жалпы несиені дұрыс инструмент ретінде көрсетеді, және ол экономикалық өсімге де алып келеді. Егер де дұрыс несиелендіру болса, төмен пайызбен несиелендірулер болса, онда азаматтар ол арқылы өзіне қажетті заттар сатып ала алады бірінші. Екіншіден ол өндіріс жасап отырған компаниялар өздерінің тауарларын сату арқылы олар өздерінің табыстылықтарын арттырады. Сол компанияларда сол өзіміздің азаматтар жұмыс жасайтын, өзіңіздің бауырыңыз болуы мүмкін, тіпті олардың табыс жағдайлары жақсарады. Ол қызметінен өсіп, жаңағы үлкен лауазымдарға орналасуы мүмкін. Ол компанияның жаңа филиалдары ашылуы мүмкін табыстылық деңгейіне жеткеннен кейін. Сондықтан да несиенің жақсы жақтары да әсер ететін үрдістері осы. Ол жаңағы елдің экономикалық өсіміне, халықтың жалпы жағдайын жақсаруына алып келеді. Осындай жақтары бар. Ал енді нашар жақтары ол жаңағы сіз несие қарызға алғаннан кейін қарыздың мәдениетін дұрыс сезінбеуден туындайды. Ол мәселелік проблемалық несиелердің көбеюінен туындайды. Кейбір азаматтар бар, несиесін алса да сол несиені қайтаруға асықпайтын азаматтар да бар. Кәдімгідей қаншама жерден хабарласып нетіп жатса да, мен ешқандай ештеңені кепілдікке қоймағам, басымды кесіп алсаң да ол несиені қайтармаймын деп кәдімгідей соған мақтанып отыратындар да бар мысалға. Әрбір адам айналып келгенде қаржылық сауаттылыққа мұқият мән беру керек, және несие алатын кезде оны мұқият зерттеу керек, ойлану керек,
оның несие тарихы тек қана өзіне ғана емес, ол бүкіл банктегі статистикаға ғана емес, бүкіл экономикаға әсер етуі мүмкін. Рахмет, Мәке. Біраз нәрсе айттық. Бүгін біз ең өзекті тақырып несие туралы айттық. Несие банктердегі ең танымал өнім, құрал, жауапкершілік. Қаржы мәдениеті мен сауаттылықтың өлшемі. Бұл жағынан алғанда 7 өлшеп бір рет кестеген мақалда несиеге арналғандай. Сондықтан оны алар кезде мұқият зерттеңіз, банкпен шартты сақтаңыз, төлем қабілетіңізді ескеріңіз және қаржылық сауатты арттырыңыз. Бастысы ойланбай қажетсіз заттар үшін несие алмаңыз. Финподкастты қарауды ұмытпаңыз, қаржыға қатысты өзекті тақырыптарды бірге талдаймыз. Бай қуатты болайық.